Өңір басшысы Нұрлан Ноғаевтың өкімімен Данияр Өтешев Маңғыстау облыстық туризм басқармасының басшысы болып тағайындалды. Данияр Өтешев президенттік жастар кадрлық резервінің мүшесі, жоғары білімі бар. Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетін құрылыс мамандығы бойынша, Назарбаев университетін іскерлік әкімшілік мамандығы бойынша бітірген. Еңбек жолын 2014 жылы Аташ сервис жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директоры, 2015 жылдан 17 жылға дейін Ақтау Азимут жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директорының орынбасары болып бастаған.